Ал Алматыда Назарбаев зияткерлік мектептері мен өрлеу ұстаздарының біліктілігін арттыру ұлттық орталығы қазақстандық тренер, тәжірибе, ынтымақтастық және келешек атты республикалық семинар кеңес өткізді. Жиынға қазақстандық шеберлік орталықтарының оқытушылары мен Кембридж университетінің ұстаздары қатысты. Біліктілікті шыңдау бағдарламасы аясында 2012 жылы осындай 400-ге жуық тренерлер әзірленді. Мамандарға шеберлік орталықтарында білім беріліп, Кембридж университетінің арнайы сертификаты тапсырылған болатын. Жаңа бағытта, жаңа бағдарда берген білімдері мұғалімнің кәсіби дамуына мүмкіндік жасайды. Қазір мұғалімдерді оқытумен айналысамын. Өз білгенімді соларға оқыту арқылы, олар да өз алдына келген балаларға осы әдістерді оқыту арқылы балалардың 21-ші ғасырға дайындығын көптегенге дамытады деп ойлаймын.